5 утра у Фредди. Сиквел. Ужасы Фазбера. Скоро открытие. Твою Вот мать. Yes. Охранник, сен қайдасың? Сен мені істей алмайсың. Спрингтрап. А, сен осындасың ба? Мен сені өлтіргеннен кейін мен сенің бетіңді шіріген баққа ұқсайтын бала. Түсіндің ба? Бірдеңе айта салшы, шеше. Хорошо, Ана жақтан баланың дауысын естідім. Көзін айырам содан кейін. Лады, пока. Иә, давай. Так. Тағы кім бар? Ей, ол жақта бала жоқ қой. Е, білмеймін, тағы қарашы. Ей, мен саған қайта қайта мен бара беремін ғой, мен саған ойыншықпын ба, не қайта қайта жүгіре береді. Е, мен қайдан білейін енді баланың қайда екенін. За тобой. Артында Фредди. Фредди? Фредди? Че там, Спрингтрап? Сәлем, Фредди. Сәлем, охранник. Е, сен басын істей ма? Ол тупой, ол мал ол. Серьезно ма? Өзі білесің ба, ол баланы ұрлап кеткен ғой, білесің ба? Ты знаешь, что это значит? Мы не можем. Ей, егер ол баланы таппаса. Иә, ол баланы ұрлап кетті. Егер біз баланы тапқан соң, оның туған күнін тойлаймыз. Айтсаң болды, қатын. Қатын дегенді қой, көтіңді айырамын. Ой. И саған не керек? Никакого ребенка. Е, ана жаққа баршы. Чувак, Көтіңді айырамын, сука, түсіндің ба? но сначала Мына жақта бала қайда екен? Бала, бала, бала. Эх, бұл керемет жұмыс. А, сен кімсің тағы? Мен Фоксимін. Ха, мына жақтан бір дауыс естідім. Давай, кеттім. Мен келдім. Айбай, аяғым. Сол керек па саған? Ішек. Е, Фокси, от души саған. Е, Фокси, малсың ба? Білмеймін, мен Фоксимін. Е, Спрингтрап, не? Бірдеңе естідің ба? Ой, кет, чувари. Озвучил и перевел Владимир. Спасибо за просмотр.